Ассалаумағалейкум, қымбатты телекөрермен. Қызылорда қоғамдық телеарнасында спортсмен хабары және оның жүргізушісімен Алданазарына рахмет. Бүгінгі шығарылым ауыр атлетика спорт түріне арналмақ. Ауыр атлетика әртүрлі дәрежедегі ауыр зіл темірлерді көтеру арқылы күш сынасатын спорт түрі. Халықаралық жарыстарда бұл спорт түрі екіге жұлқа көтеру және серпе көтеру болып бөлінеді. Сыр елдің атын әлемге танытқан спорт түрімен танысу үшін біз бүгін жаттығу алаңына келдік. Ал оны толыққанды түсіндіретін Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген жаттықтырушысы, спорт қайраткері, парасат, құрмет ордендерінің иегері Пак Вилори мырзадан сұрап білетін боламыз. Ассалаумағалейкум, қалыңыз қалай? Ал енді осы спорт түрімен таныспас бұрын бізге ең алдымен осы спорт түрінің тарихы жайлы айтып өтсеңіз. Тяжелая атлетика, она вообще в истории, мировой истории, древних времен, она является как богатыри у нас в мире. У всех людей богатыри всегда славились. Поэтому у всех людей были, вот, допустим, у нас в Казахстане был Хаджи Мухан, богатыри были. Вот что такое тяжелая атлетика? Тяжелая атлетика – это штанга называется, штанга и диски ее рядом. Раньше они были чугунные. И в истории тяжелой атлетики в Олимпийских играх, первые Олимпийские игры проходили в 1896 году, в Афинах, Греции проходили. Тогда была включена тяжелая атлетика в Олимпийские игры, вид Олимпийских игр. С тех пор тяжелая атлетика, начиная с 1896 года по сегодняшний день, она развивается в мировом спорте. Вот. Она как с первых дней началась, с 1896 года, и по сегодняшний день, вот 22 год, она культивируется. Тяжелая атлетика культивируется в 205 странах мира. Официально культивируется. Имеется 205 федераций. Вот, Международная федерация тяжелой атлетики в ТАРК объединяет 205 стран мира. Вот. И в том числе наш Казахстан туда входит. Ал біздің Қазақстанда қашаннан бастап бұл спорт түрі дамыды? Бізде Казахстанда она началась, официально началась, Казахстан развиваться в 1923 году. В 1923 году как раз у нас создано было спортивное общество «Динамо», спортивное общество «Динамо». В этом спортивном обществе «Динамо» как раз была включена тяжелая атлетика, в которой занимались в основном органы внутренних дел, вот они занимались и борьбой, и тяжелой атлетикой. Что такое тяжелая атлетика? Испокон веков тяжелая атлетика объединяла 3 вида спорта: штанга, бокс, борьба. И вот почти до конца, вот я сам выпускник Казахского института физкультуры, когда учился, у нас была кафедра тяжелой атлетики, вот, деканом, заведующий кафедрой был Нурмахан Абдусалам Нурмаханович, спокойный. Вот, заслуженный мастер спорта. Вот как раз он объединял тогда бокс, борьба, вот, и тяжелые, и штанги. Сол уақыттан бастап бұл спорт түрі Қазақстанда дамып жатыр ғой. Ал енді осы спорт түріне жалпы қызығушылық танытқан жастарымызды, бүлдіршіндерімізді неше жастан бастап қабылдайсыздар? Бізде вообще мен бар ғой, баяғыда раньше было до 1965 года тяжелую атлетику набирали 16 лет. Потом ученые начали смотреть. Вот. На сегодняшний день тяжелую атлетику набирают с 10 лет. Он же остался. Но Ильин начал у меня тренироваться с 6 лет. Вот. Сегодня вот эти ребята, вот молодые ребята, они
8 лет. Вот этот Костя пришел 6 лет, балдар кыйбатыр. Деген онда қатып қалған бір жас ерекшелігі жоқ, баланың ынтасы болса. Бізді не істейміз? Вот бізді алан жас бала аламыз, они координированные, они как губка дейді. Не айтса, вот примерно как азбука бар ғой, бірінші не айтса олар істейсің. Нормальный техник бізде первый общая физическая подготовка, общая физическая базарға, общую физическую подготовку дать. Что такое? Прыгучесть раз, силу 2 и координацию движения 3. Потом жаймен, вот когда жасқа келсе, уже штанга береміз. Вот, техника рывка уже, координация есть, техника рывка, техника толчка. Вот, поэтому келіп жатқан, қабылданған спортшылардың бойында қандай қасиет болу керек бұл спорт түрімен айналысу үшін? Бірінші есть анатомические локтевые суставы. И вот я беру вас, допустим, караем. Вот я смотрю, вот у вас локтевой сустав хороший. Неге? Потому что нагрузка штанга дается мынаяққа. Если сама қысық болса мынандай, көрдіңіз ба? Нагрузка бәрі мынаяққа береді. А мынаяққа болса, мынаяққа нагрузка береді, мынаяққа нагрузка бермейді. Түсін ба? Сосын қолмен сіз тайсыз салмақ. Вот это врожденный есть. А не есть врожденный, надо қол. Біз сондай балдарға күреске береміз, бокске береміз. Потому что дальше... Келген уақытта қарап не қыласыздар ғой. Бірінші баланы алғаны, бірінші қолына қараймыз. Сосын екінші қараймыз. Голеностоп. Ана голеностоп бар ғой, штанга. Мынаяққа отыру. Алекеш мынаяққа. Вот отырған баласы, отырш. Присядь, вот. Мынандай отыру керек. Түсіндіңіз ба? Дұрыстап. Неге? Чем ниже садится, тогда легче штангу брать. Выгода есть. Вот. Поэтому у нас основной сондай. Штангада бірінші анатомический локтевой сустав, голеностоп, а потом уже по ходу дела уже дальше қараймыз. Прыгучесть, она уже по ходу дела тренировки он уже... Бұл техникалық спорт түріне жатады ғой. Мұнда техниканы толық меңгермесең, бізде штанга считается технический силовой вид спорта. Технический силовой вид спорта. Здесь техника большую роль играет и физика сила играет. Она физика сила болса, техника жаман болса, топ көтере алмайсың. Поэтому очень бізде самое главное, когда вот мы негемен, бірінші бізде Қызылордада во всех районных отделениях тяжелой атлетики открыли. Мен 3 жыл жүрдім балдарды, тренерлер оқып. Неге? Чтобы начальное обучение, бірден технику ровно поставить, тогда нам дальше легче будет. Түсінікті. Ал енді осы спорт түрімен айналысып жүрген балдар толық қанша уақытта үйреніп шыға алады бұл спорт түрін? Бізде бар ғой, уже бізде программа бар. Она уже готовая программа. Уже когда Советский Союз был, суверенная республика Казахстан, уже ученые разработали. Бізде 10 жаста аламыз баланы. Это группа начальной подготовки. Собственно, 2 жыл оқиды, переходит учебно-тренировочную группу. 5 жыл. 5 жылдан ол уже бірінші разряд кандидат мастера спорта істеу керек. Сосын группа спортивного совершенствования бар. Оны 2 жыл, 3 жыл оқиды. Оны оқыса, ол уже мастер спорта орындау керек. Сосын группа высшего спортивного мастерства. Оған 4 жыл, 5 жыл мастер спорта международного класса или чемпион мира болу керек, или олимпийский чемпион болу керек. Сонда система, уже у нас готовая система. Ал егер орындалмаған жағдайда ол созыла береді ғой жыл, иә? Тағы бір жыл қосылып, келесі жыл орындауы мүмкін. Остается, как мектепте, на второй год остается. Қалады ғой. Қалады. Түсінікті. Демек, арнайы бір белгіленген ереже жоспар бойынша жүреді ғой. Бірақ олар балдар бар ғой, осы балдарда, которые уже группа высшего спортивного мастерства, 1 жыл, 2 жыл, 3 жыл, сосын өзін қарайды. Ловля нету дейді, орысша. Жол жоқ, ол спортты қояды. Қояды, жұмысқа барады. Сондай жолда.
Глория мырза, енді мына осы спорт түрімен қазіргі таңда статистика бойынша біздің облыс бойынша қаншаға жуық спортшы осы түрмен айналысып жатыр? Сейчас в нашей области занимается очень много тяжелоатлетическим спортом. Во всех детско-спортивных школах, открыто отделение тяжелой атлетики. Там работают специалисты. Вот общей сложностью я примерно скажу, где-то 2,5–3 тысячи участников занимается по области. Еще у нас что хорошо, вот в области открыто отделение тяжелой атлетики в областном спортивном интернате. Вот. Потом в школе высшего спортивного мастерства с 1 января 2010 года отделение тяжелой атлетики, где я сейчас работаю. Вот поэтому наши спортсмены, которые тренируются в детских спортивных школах, в аулах, они не пропадают. Они переходят к нам. Вот, в областной интернат сначала, потом с областного интерната в высшую школу. Вот, и дальше продвигается путь. Ал енді бұл спорт түріне қазіргі біздің облыстық спорт басқармасынан қандай қолдаулар көрсетіліп жатыр сіздерге? Осы ауыр атлетика спорт түріне. Я вам честно скажу, вот так получилось, вот когда пришел у нас Мустафаев Садык Шумурунович, он добился того, что во всех школах олимпийские штанги. У нас не было такой, олимпийские штанги образца, как на соревнованиях выступает, шведская марка, Элейка, вот, турецкая марка, Иксан, японская марка, вот, Юсака, китайская, вот это, КЗ, мы называем это, китайская тоже марка. Вот у нас в мире 4 фирмы, мировые фирмы, которые выпускают тяжелую атлетику. Вот все штанги у нас в Казларде есть. И вот ребята тренируются чисто, вот мы даже обычно вот в других областях у них проблемы большие, а у нас проблемы такой нет. Штанги у нас, снаряды, тяжелоатлетические снаряды, стойки, вы сами видите, они все олимпийские стойки. Точно так же на чемпионате мира, на Олимпийских играх сондай штангалар бізде Қызылордада бар. У нас вот эта высшая школа спортивного мастерства в основном отправляет на учебно-тренировочные сборы, облспорткомитет отправляет. Бізде после Ильина сейчас у нас появилась целая плеяда молодых талантов. Вот я почему говорю, вот сегодня на встрече, біз бәрі 25 балдар қазір сборда. 25 балдар. Все мастера спорта международного класса, үлкен балдар, студенты, бәрі сборда. Қалған балдарда это уже школьники, 9-10 класс, 7 класс, қалды резерв. Остальные бәрі үлкен балдарда қазір сборда. Ал енді осы қаншама жылдан бері осы біздің сыр елінде осы спорт түрі дамыды деп бағана айтып жатсыз. Енді осы уақытқа дейінгі біздің спортшыларымыздың жеткен жетістіктері туралы айтып өтсеңіз. Қазір біздің спортшыларымыз қандай биік белестерден көрініп жүр? Бізде вообще Қызылорда бар ғой, мен ауыр атлетикадан уже айналысқаны 54 жыл болды. 54 жыл болды. Вот. Өзінің ветеран қалдым біреу. Просто мен осы тарихты, Қызылорданың тарихты жақсы білемін. У нас никогда в жизни не было вот, спортсменов, которые были призерами Советского Союза. Сондай болған жоқ. Бірінші, первый призер спартакиады СНГ, это называется, раньше спартакиада СССР был, спартакиада СНГ, мен оқушым вот, Асқар Мендияров болған. 95 жылда. И сосын Радаев Сергей болған. Асқар Мендияров 2-ші орын алды, Санкт-Петербургта Радаев 3-ші орын алды. Просто мне в Кызылорде, я почему говорю, в Кызылорде мне очень сильно помогали. Сильно помогали. Вот Марс Захарович Подольский был, директор школы. Мен оған бардым, Марс Захарович, мне надо иметь, чтобы 2 раза тренировку. Ол 6-ші класс оқиды. И понедельник, среда, пятница. Хорошо, говорит. Зачем, говорит, мешать мне? Ребенок талантливый, надо ему помочь. Он рұқсат берді. Он 2 раза в день тренировался. Солай жаймен, бала шықты. Тағы Русяновский болған, Рахатов қаныш. Мұғалымға барса, все мне шли навстречу. Вот. И моя задача была, моя мечта была подготовить олимпийского чемпиона. Любого тренера сондай вообще в жизни мечта есть. Олимпиада чемпионы дайындағысы келеді. Yeah. Осы тұрғыда енді бірі білсе, бірі білмейді, көрермендерге айта өтейік.
Біздің сыр елінің атын шығарған, жалғыз сыр елі ғана емес, Қазақстанның атын әлемге танытқан Илья Ильиннің тренері болдыңыз. Осы баланы, Ильяны қалай болдым? Алты. Сол турасында айтып өтсеңіз. Оның ағасы, ол өзінің мастер спорты Ильин Алексей болған. Ол қатысқан штангаға. И мастер спорты орындаған. Олар разница 10 жас. Ильин участник чемпионата Азии, Қытайда қатысқан. 4-ші орын алған чемпионат Азияда. А Ильин, анау, садикқа жүрген. Сосын ағасы дейді, он садик дурака валяет, садик убегает. Можно его на штангу сюда? Я говорю, давай сюда. Ну, кішкентай 6 жаста келді бала. И жайме қараса, үлкен балдар ғой бәрі. Біздің балдар 20 жас, 18 жас, 16 жаста жүрген, қорада жүрген. Жайме қараса, ему понравился. Тихонько смотрим, техника қойса, бірде как губка хватает. И солай кетті. Сосын 10 жас толған. Бізде Қазақстан жарыс болған. До 14 лет. Жастар арасында. Я. Разрешается, 10 жаста разрешается участие у нас. Среди юношей до 14 лет. И қатысты. Бірінші орын алды. Оказывается, вот это первое место, когда он занял, это был большой его стимул, оказывается. Вот с этого времени, с 98 года, это 98 год, с того времени, по сегодняшний день, пока не бросил, никому проходу не давал. Он больной был. Он бірінші орын керек, бірінші орын. Все, любой ценой бірінші орын керек. И вот он вот такой был. И вот начиная, это единственное, наверное, у нас в Казахстане, и даже, может, в мире такой спортсмен, который никому не проиграл с 10 лет, начиная, ни в Казахстане, ни на международных соревнованиях. В 2003 году юноша, сколько ему было? 15 лет. Поехали в остров Бали, Индонезия, бірінші орын алды. 2004 жылда Чагмай, Таиландқа барды, бірінші орын алды. 2005 жылда 17 жаста Доха, Катарға барды. Среди взрослых бірінші орын алды. 2006 жылда қара, чемпионат мира болды. Санто-Доминго, Доминиканская республика, где Америка есть там. Бірінші орын алды. 94 бөлімде. Келдік, Доха, Катарға бардық. Азиатские игры. Бірінші орын алды. Екінші орын деген атымен Екінші орын атын жоқ. Екінші орын атын жоқ. Все. Я его последний раз, его 14 год на чемпионате мира выступал. Я говорю, он берет через караван газету президента нашей республики, Нурсултан Абишевич Назарбаев, приглашает на чемпионат мира в Алмату. Я говорю, ты что делаешь? А вдруг ты проиграешь? Ты, я не проиграю. Эй, Нуридинов, Баламес, чемпион рекордсмен мира. Сосын тағы білен этот орыс болған тоже. Ты что? Нет. Ойладым, шошып кеттім. Когда война началась, я смотрю, Нуридинов 192 рывок сделал, 239 толкнул, 6 подход сработал, Ильин проигрывает. Я красный, давление поднялось. Он хорошо, 243 поставили, 1 килограмм поднять. Что ты делал? Ой. Вот. И просто у нас вот все у меня вот эти кызылординские штангисты у меня, все боевики. Я говорю, вот мы когда Дохе Катары были, ехали 5 жылда. 8 килограмм салмақ қуған. Біз басталдық 160 рывок. Қараса чемпион, Лион, олимпийский чемпион с ним. Олег Перепеченов, Олькун был, 75-го года, рекордсмен Европы, чемпион Европы, рекордсмен мира в толчке. Қараса, Низами Пашаев, чемпион мира азербайджанец. Харап. Эй, в десятку войти, лишь бы стыдно домой не приехать, сондай. Ойлаған. Қараса біздің бала 160 раз рывок делает, 165 раз рывок делает, 170 раз рывок делает. Қараса олар, они все 170 начинают. 170 пошел, 170, а еще этот,
170 раз рывок делает, а не делает. Потом 75 идет, 175 не рвет. Потом один 175 рвет. Красава этот китаец 175 рвет. Рев 173 рвет. Он 170 вырвал. Встал. Я думал, 12 место, он становится, 7 место становится. Для меня радость, десятка войдет, думаю. Енді толчок басталды. Или 200. Олар бәрі 205 басталады, 210 басталады. Қырғызский идет. Я думаю, 3 подхода работают, 200, 205, 210, болды, хорош. Лишь бы десятку сильнейших попасть. Хорошо, 200 толкает, 205 толкает. Смотрим, эти китайцы вперед, 210 толкает, между собой, соқтыр. 217 идет, не толкает, 215 идет, не толкает, бәрі. Все остановились, 210. Хорошо, санап, барам. 216 толкает, мировой рекорд среди юниоров. Бірінші орын. Идеально. Сосын ойлады, Илюха, Бог дал тебе отличиться. Шанс один дает. Используешь, молодец. Қойдық, 216 килограмм қойдық. Уже комментатор определил, первое место китаец, екінші орын перепеченный, үшінші орын Низами Пашаев уже, вот самый ас. Но, говорит, остался один подход, говорит, с Казахстана, юноша, 17-летний юноша из Казахстана, Ильин Илья, говорит. Но это в области фантастики идет. Он выходит, кое-надо настроил, легче, чем 205 будет. Встает, там толкает и держит его, держит. Судья говорит, опустить, он держит, опустить, он держит, опустить, третий раз он просит тихонько. Жаймен басымен қарайды, табылған. 3 белые дает, засчитали. Засмеялся. Вот солай жағдай. Сөйтіп бірінші орынға ие болды. Алған бетінен қайтпайтын еді дейсіз. Вот с этого времени среди мужиков 2005 жылда бастап, по мужикам жол берген жоқ ешкімге. Анекдот был. Приехали, в Париж приехали, 2011 жылда. И разговор идет. А он травму получил, не уступал. Собственно, надо Иванов пар, тоже рекордсмен мира. Собственно, надо узбек. И раздевалку заходим, а на тренировку в зал заходим. Олар отыр. Ты что, говорит, хочешь меня выиграть, что ли? Давай, говорит, если ты меня выиграешь, я тебе $5000 даю. А если ты меня выиграешь, я тебе $10 000 верну. А если ты мне проиграешь, если я тебя выиграю, ты мне разрешишь, говорит, по телевизору шалбан бить, говорит, на весь мир, что я тебя выиграю. Договорились, хон кестік. Кеттік, қараса. Крымский владыр, и последний патрон береді. Модель. Я думал, шутит. Қараса, бәрі тренер отыр, ол сидит так, и вот по голове. И по голове бьет. Осы, өмір сондай. Ал енді осыншама жетістіктерге жетіп жүрген біздің енді мақтанышымыз деп айтамыз ғой. Мақтанышымыз Илья Ильиннен кейінгі ізін жалғаушы қазір қандай спортшыларымыз бар, көрініп келе жатыр? Ой, бізде бар ғой, қазір жақсы, қазір Мүттілді Айзада бар. Өзің она сама среди женских. Она сейчас рекордсменка Казахстана, 3 рекорда Казахстана ее. Вот, бірінші номер Казахстанда. Вот недавно сейчас исламские игры кончились, завершились. Бірінші орын алып келді қазір. Рахат Бекболат бар, жас бала, 2004 жылы. Он 2 рет Казахстан по юношам до 17 лет выиграл мир. И до 20 лет юниоры тоже выиграл мир. Сосын тағы бізде Сансызбай Айсамал бар, тоже. Вот в интернате учится, сейчас в колледже учится. Вот она в прошлом году мир выиграла. В этом году участвовала в мире, 3-м стала, үшінші орын алды. Ну вот, сосын жастар, тағы жастар бар. Балдарда қазір вот поколение Ильина идет, жақсы балдар бар.
Вот сейчас казалийские девчонки, жақсы қыздар бар. Вот. Тани берген Алтынай бар, 2007 жыл ма? 2010 класс учится. Вот. У нас она в возрасте 14 лет мастера спорта международного класса, по-моему. Сондай жағдай. Вот. Собственно, Алексеева Таисия бар. Тоже хорошая девчонка, тоже с Казалинска. Қыздар, жақсы қыздар бар. Вот. Балдар да жақсы бар. Балдар қазір жұмыс істеп жатыр. Ал енді осы ауыр атлетика спорт түрі жалпы өзге спорт түрлерімен салыстырғанда несімен ерекшеленеді? Несімен дараланады спорт түрі? Тяжелая атлетика, понимаете, это испокон веков, да. Я раньше в колхозе когда жил, бізде ауылда, қайға бармаса, ана любой мектепте штанга бар. Штанга бар. Далада физрук далаға қоят, кто больше поднимет, поднимет. Всем интересно. Каждый хочет узын показать себе, кто сильнее, кто сильнее. Вот тяжелый, ну это спорт такая вещь. Вот поэтому, аяғында раньше, еще в советское время было, бізде Жан базарда бар ғой, ярмарка болады. Обязательно штанга қоят. Кім көп көтереді, ақша береді. Халықтар қоят, кто больше поднимет среди людей. Она испокон веков была. Баяғыда они такая штанга не было. Кім анау тас бар ғой, тас, мынандай тас, кім көп көтереді. Кто может ее поднять, допустим. Вот были люди такие, богатыри. Поэтому вот эта тяжелая атлетика, она такой еще вид спорта, который ни один вид спорта без тяжелой атлетики не обходится. Көрдіңіз ба? Легкая атлетика, чтобы секру, приседание надо делать, на аяқ связка крепкий должен быть. А ее надо закачивать. Вот. Борцы обязательно, плавание обязательно, легкая атлетика обязательно, дзюдоисты они, қараңыз дзюдо, штанга у них обязательно, и физподготовка. Какой бы ты технически не был, если... Барлық спорт түріне қажетті осы спорт ауыр атлетика дейсіз, барлығында. Они как вспомогательные упражнения им надо. Олар как вспомогательные упражнения келеді. А бізге просто жарысқа келеді. Потом тяжелая атлетика сейчас, видите, кроссфит бар, потом это тройбой бар, жим лежа отдельно олимпийский стал среди пауэрлифтеров. Пауэрлифтинг. Да. Көрдіңіз ба? Оно разделяется. Ну, используют везде. Вот. Поэтому вот гимнасты тоже, вот мы когда в институте сидели, гимнасты, неги, они специально прыгучесть отрабатывают, секру, они прыгучие должны быть. И вот они со штангой, вот секребе, салмағын секребе, ұзын салмағы қоят, допустим, 70 килограмм, секребе. Велосипедисты, они 80 килограмм, 40 килограмм қоят, 1500 раз приседаний делают, чтобы это выносливость работать. Сондай. Ал енді осы ауыр атлетика спорт түрінің шартын ережесін айта өтсеңіз. Штанга – олимпийский вид спорта. Он на Олимпийских играх разыгрывается два упражнения. Рывок двумя руками и толчок двумя руками. Вот. Поэтому, чтобы рывок двумя руками выполняется вот, непосредственно с земли и на прямые руки, без зажима. Толчок двумя руками, два упражнения. Сначала на грудь встает, потом толчок двумя руками с груди толчок. Вот. Ну, по правилам соревнований у нас в штанге нельзя штангу здесь останавливать, потому что здесь дожимать нельзя. Руки должны быть сразу на прямые руки. В рывке точно так же. Рывок идет, слитно идет, шик, и руки прямые. В олимпийском помосте штанга делится на двух упражнений, выполняется по двум упражнениям. Рывок двумя руками
и толчок двумя руками. Вот рывок выполняется широким хватом. Упражнение делается на прямые руки сразу. Отсюда берется, сразу на прямые руки. Если штанга дожимается, значит она уже не считается. Толчок двумя руками делается так. Сначала на грудь берут ее, потом с груди толчок делается ногами. Если вот здесь человек останавливается, значит уже считается ошибка. Когда толчок делает, сделал, дожим сделал, тоже считается ошибкой. Вот поэтому здесь толчок должен быть сразу раз, руки прямые должны быть. Взрослые басталат 55 килограмм басталат. 55, 61, 67, 73, 81, 89, 96, 102, 109, 109. Сондай салмақта. Вот. Юношада олар басталат 32 килограмм басталат. 32 килограмм. Кішкентай балаларда 14 жаста до 14 лет жастар 32 килограмм басталат. 32, 36, 40, 48, сосын 52, сосын 55. Сондай. Енді мынау көрермендерге қызық болады, осы мынау ауыр темірлер жалпы жаттығу барысында. Осылардың салмақтарын айта өтсеңіз, ең азы қанша және ең үлкені қанша? Ең үлкені бізде 25 килограмм. 25 килограмм. Жарыста 25 килограмм, сосын 20 килограмм, 15 килограмм, 10 килограмм, 5 килограмм, 2,5 килограмм. Сосын новое правило шықты ғой. Сосын бар 4 килограмм, 3 килограмм, 2 килограмм, 1 килограмм. Сондай. Ал мына біздің штангымыздың Мынау өзінің штанга, салмағы? олимпийская штанга, мужская бар. Мужская штанга 20 килограмм, женская 15 килограмм. Сондай. Ал енді осы спорт түріне арналған киім үлгісі жайлы айта өтсеңіз. Спортивная форма штангиста – это обувь штангиста, называется штангетки. Потом трико штангиста, пояс штангиста, собственно, қолына напульсник. Вот это основная форма. Бұл енді жаңағы жаттығу барысында, жарыс барысында қолдарына зақым келмес үшін, травма алып қалмау үшін. Я. Вот. Чтобы кисти, она мына халат, чтобы кисти травму не получил. Пояс, чтобы бел сындырмасы. Бұл спорт түрі негізі қауіпті спорт түріне жатады ма? Вообще, испокон веков, самый мирный, самый дружный вид спорта. Просто у нас нагрузки надо, просто грамотно нагрузки распределять, травмы никогда не будет. Сондай жағдай. Техникалық жаңағы жаттығуларын дұрыс орындаса ешқандай... Техника, сосын нагрузка. Бірден 25 килограммды көтеріп, артынша 60-70 көтермейді дейсіз ғой? Жоқ, сондай жоқ. Бірте-бірте өзінің реттілігі бойынша. Береміз. Бәр тренировка сондай. Сначала анау грифме 20 килограмммен разминка істейсің, сосын жаймен 50 килограмм, 100 килограмм көтерейінше, 50 килограмм разминка, 60, 70, 80, сосын рабочий вес 90 болса 90, 5 подход, 6 подход істейсің, сондай жұмыс. Ал енді бұл спорт түрін бір жасағаннан ақ толықтай үйреніп алмаспын анық, бірақ осы спорт түрін маған үйретсеңіз, ең бірінші неден бастаймыз штанга көтерген? Ең бірінші? Бірінші мына қара. Түсіндірейін. Мынау 4 саусақ мына жаққа қоясыз, штанга. Бірақ бел мынандай тып-тып болу керек. Вот так сделай. Сеш. О, мына жаққа қоясыз. Қолы осы тұста болу керек. Примерно. О, натуральный штангист. Енді мына жақтан бар ғой, мына жақтан мына қара. Тұрасыз. Аяғын бастап. Раз. Мына қара, тағы. Мына жақтан. Ашу керек. Ашу керек, сосын қол ұрасыз. Давай, ста. Ну, встану на грудь. Раз. Енді жұлқа көтеруді үйретесіз ғой.
Хабля! мына жерге көтереміз. Иә, енді толчок. Деп көтереміз ғой. Осыны көтеріп тұру барысында 3 секунд ұстау керек па? 1 секунд. 1 секунд? Иә, 1 секунд. Фиксация бар. Бұның қате емес екенін қалай анықтаймыз? Если мынау жаттығу дұрыс орындалған. Если мынау дажим болса, так, хабля! Итер. Вот таза. Көрді ма? Қол осылай қалып қойса? Иә, санамайды. Бұл саналмайды. Иә, дұрыс. Түсінікті. Бұл енді мынау таза штанга 20 килограммның ғана өзін көтердік. Біз бірден ауыр салмақ салмай қояқ, бір ең кіші салмағын салып көтеріп көрсек. Өзімізді кәсіби штангист, ауыр атлетші ретінде бір сезініп көрейік. Жаңа үйренген жаттығуларымызды енді іс барысында сынап көретін боламыз. Бірінші серпе көтеруді көтереміз ғой? Давай. Раз. Қол тез бұра. Хабля! Осылай қоямыз ғой? Иә. Жоғары көтердік. Хоп, таза. Болды. Ал енді серпені көтеріп көрейік. Тұрасың, бесті. Хабля! Хоп, есть. Хорошо. Вот таза. Считается. Рахмет, түсінікті. Енді жарыс барысында бұл ұпайлар сандар қалай болады? Бізде жарыста 3 подход береді. 3 подход. Вот, сосын бізде таблица бар. Бірінші орын алғаны, Қазақстанда бірінші орын алғаны 30 ұпай береді. Сосын екінші орынға алғаны 28 ұпай. Үшінші орын алғаны 25 ұпай. Сосын 20, 19 солай. 16-шы орынға шейін ашки береді. 16-шы орынға дейін ұпай сандар есептелінеді. Ал сайыс соңында сол 3 рет көтерген штангысының салмақтары қосылады ғой бір-біріне? Жоқ. Ең көп көтергені 3 попытка береді бізде. 3 попытка рывокта. Ең көп көтергені бойынша есепке алады? Иә, ең көп көтергені оны есеп. Ал серпе көтеру мен жолға көтерудің ұпайлары қосылмайды ғой бір-біріне? Олимпиада бізде қалай бөлінеді жалпы? Қазақстанда, сосын чемпионат Азияда, чемпионат мирада, чемпионат мирада бөлек, рывок бөлек, қалай? Иә, бөлек епсет. Олимпийские игры, қосат, рывокмен, толчокмен қосат, сумма и 1 медаль береді. А так, Азияда, мирде 3 медаль береді. Рывок, толчок, сумма. Біз жарыстарда кейде байқап жатамыз, серпе көтеруде аз көтергенімен, жұлқа көтеруде көп салмақ көтереді да, екеуін қосқанда бірінші орынға шығып кетіп жататын жағдайлар болады. Мынау сумма двоеборья дейді бізде. Екеу қосады, рывок, толчокмен қосады, 1 медаль. Мынау рывок бөлек, толчок бөлек, в общем, 3 медаль шығарып береді. А бывает такое, что бізде рывок 5-ші орынды алса, туда-сюда, а толчок қосып, 1-ші орынға шығу мүмкін. Так можно завоять 1 медаль. Бізде чемпионат мирда болған, мен оқушым алда берен айбол болған. Рывок 3-ші орын, толчок 3-ші орын, сумма 4-ші орынға түсті. Неге? Толчок который істегені, ол толчок істегені 5 килограмм аз болып қалды. Аз болды. А бірақ толчок қосып 10 килограмм бар, 7 килограмм қосып оны шығарып кетті. Отпустил на 4-е месте. Сондай жағдай. Рахмет, түсінікті. Юлорий мырза, бүгін бізге ауыр атлетика спорты жайлы толыққанды ақпарат беріп, барлық қыр-сырларын үйреткеніңізге көптен көп рахметімізді айтамыз. Алдағы уақытта да осы жаттығып жатқан спортшыларыңыз биік белестерді көрініп, Қазақстанның туын көкке көтере берсін деймін. Рахмет.